Саламатсыздар ма? Менің каналымның көрермендері, баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен 154-ші сабақтың есептерін шығаратын боламыз. Бірінші есеп: өрнектің мәнін тап, шолу дөңгелегінің биіктігін тап дейді. Шолу дөңгелегі деген мына суретте көрсетіліп тұрғандай колесо обозрения дейді ғой. Соның биіктігін табуымыз керек. Өрнек 4 амалдан тұрады. Әуелі көбейту мен бөлуді орындаймыз. Бізде өрнегімізде көбейту жоқ, сондықтан бөлуден бастаймыз. 802-ні 2-ке бөлдік. Оны қалай бөлу керек екенін біз алдыңғы сабақтарда түсіндірген болатынбыз. 660-ты 6-ға бөлдік. Ол жерде де 0 бар, дөңгелек санды қалай бөлу керек екенін алдыңғы сабақтарда бар. Сосын қосу амалын орындадық. Енді 511-ден ең соңында 451-ді азайтқанда бізде 60 шықты. Демек, біздің шолу дөңгелегінің биіктігі 60 метрге тең екен. Екінші есеп: шолу дөңгелегіндегі 24 стандартты орынның әрқайсына 6 адамнан отырады, ал 12 жайлы жабдықталған орынның әрқайсына 4 адамнан отырады. Шолу дөңгелегіне барлығы неше адам отырады? Бұл жерде алдыңғы есептерде, шығарып жүрген есептердегі сияқты әуелі стандартты орынның тауып аламыз. Әуелі ол үшін 24-ті 6-ға көбейтеміз. Содан кейін екінші жайлы орындағы орынның санын анықтау үшін 12-ні 4-ке көбейтеміз. Сосын барлығын табу үшін екеуін бір-біріне қосамыз. 24-ті 6-ға көбейтеміз. 24 пен 6-ның көбейтіндісі бізде 144 шығады. Оған қосамыз 12 мен 4-тің көбейтіндісі. Бұл жерден 48 шығады. Екеуін бір-біріне қосатын болсақ 192, яғни барлығы 192 адам отыра алады екен. Ә бөлігінде Әлияның 600 теңгесі болды, ол 165 теңгеден 2 билет сатып алды. Әлияның неше теңгесі қалды? Қалды деген сұрақ болған жағдайда біз азайту амалын орындаймыз. Ол үшін әуелі ол 2 билетке қанша теңге төледі, соны тауып алуымыз керек. Ол үшін екеуін бір-біріне көбейтеміз. Болғаны 600 теңге. Осыдан жұмсаған ақшаны алып тастаймыз. 165 пен 2-ні көбейтеміз. Сөйтеміз де 600-ден шыққан санды алып тастаймыз. Сонда бізде 270 теңгесі қалды. Келесі тапсырмада бос орындарға тиісті сандарды қой. Осындай тапсырмалармен біз алдыңғы сабақтарда бір рет кездескен болатынбыз. Мына жердегі сандарды табуымыз керек, мынандай сан шығу үшін. Ол үшін әуелі белгілі сандарды бір-біріне қосып аламыз. 150-ге 20-ны қоссақ 170, 530-дан 170-ті азайтамыз. Сонда бізде 360 деген сан қалды. Мына жердегі 360 екен. Келесі мына екеуін қосамыз, сонда бізде 310 шықты. 530-дан 310-ды азайтамыз. Мына жерде 0 қалады, 2 қалады, 2 қалады. Мына жердегі белгісіз сан 220 екен. Келесі мына екі санды қоссақ бізде 510, 530-дан 510-ды азайтамыз, 20. Келесі 525 деген сан шығады. Бізде мына жердегі қажетті сан 5 деген сан екен. Келесі үйшіктегі тапсырмада тура сондай. Мына жерден 0 қалады, мына жерден 14-тен 6 қалады. Демек, мына жердегі сан 60 болып шықты. Келесі 0 қалады, 14-тен азайтсақ 7, 170. 310 шығады. Мына жердегі 330 деген сан екен. Мынау 50 деген сан. Қалған екеуі де тура осындай ретпен орындалады. Бұл жерде бір қателік кеткен сияқты. Мына жерде мысалы 840-қа қандай санды бөлгенде 4 шығады, оны табу үшін біз мынаны бөлуіміз керек қой. Ал мына жерде енді егер бөлетін болса, бізге мына сан шығу керек. Сонда қандай санға 210-ды көбейткенде 4 шығады? Демек, бізде ешқандай көбейту бұл жерде орындалмайды. Мына жерде бір қателік кеткен сияқты. Сондықтан біз бұны бөлу деп аламыз, мына жердегінде бөлу деп қарастырамыз. Сонда мына жерде бізде 4-ке бөлгенде 201 саны шықты. Мына жерде екеуін көбейтеміз бір-біріне. 210 мен 4-ті 840.
мына жерде де 140 пен 4-ті көбейтеміз. Сонда 560 деген сан болып шықты. Мына жерде 820-ны 4-ке бөліп, ол санды табамыз. Ол санымыз біздің 205-ке тең екен. 930-дан 310-ды азайтамыз. 620 бізге керегі. Мына жерде екеуін қосамыз бір-біріне. 075, демек 570. Мына жерде азайтамыз. 310-нан 155-ті. Мына жерде 5 қалады, 5 қалады, 1 қалады, 155. Мына жерде азайтамыз. 10-нан 8-ді аламыз. 2 қалады. 10-нан 1-ді аламыз. 9 қалады. 292. Бұл есептер өте қарапайым есептер. Сондықтан оқушым өз бетіңізше орындап, болғаннан кейін осы видеодағы менің орындағаныммен салыстырып көруге болады. Төртінші есептің А бөлігі. Тік төртбұрыштың ауданы белгілі, оның ұзындығы мен ені қанша? Барлық мүмкін нұсқаларды жаз. Бізде 3 түрлі тік төртбұрыштың аудандары берілген. 96 метр квадрат, 140 метр квадрат, 350 метр квадрат. Енді осының ұзындығы қанша болады, ені қанша болады, соны біз мүмкін нұсқаларын жазып шығуымыз керек. Әуелі тік төртбұрыштың ауданын табудың формуласын еске түсірейік. Ауданды табу үшін біз ұзындығы мен енін көбейтуіміз керек. Яғни А мен Б қабырғасын көбейтуіміз керек. Біздегі ауданымыз белгілі, ол 96 метр квадрат. Енді қандай екі санды көбейткенде 96 шығады? А қабырғасы қандай болса, Б қабырғасы қандай болса, 96 квадрат метр квадрат шығады. Біздің А қабырғамыз ұзындығы болу керек та, еніміз қысқалау болу керек. Ол қандай сандар? Енді оны болжау арқылы таңдап көрейік. 96 мен 1 мысалға. 96 мен 1-ді көбейтсек, 96 метр квадрат шығады. Тағы да 48 мен 2-нің көбейтіндісі, 32 мен 3-тің көбейтіндісі, 24 пен 4-тің көбейтіндісі. Сонда бізде мүмкін нұсқалар ұзындығы 96, 48, 32, 24, ені 1, 2, 3, 4. Осындай мүмкін нұсқалар бар екен. Екінші фигураның ауданы бізде 140 метр квадрат. Енді қандай екі қабырғаны қосқанда 140 шығады? 70 пен 2-нің көбейтіндісі. Немесе 140 пен 1-ді алуға да болады. 140 пен 1. 35 пен 4. Ұзындығы 35, ені 4 болса, ауданы осынша шығады. 28 пен 5. Мына осындай мүмкін нұсқалар бар. Келесі фигураның ауданы 350 метр квадрат. Бұл жерде қандай нұсқалар шығады екен? 350 мен 1-ді алуға болады мысалы. 350 мен 1-ді көбейткенде 350 метр квадрат шығады. 70 пен 5. Немесе 175 пен 2-нің көбейтіндісі. 50 мен 7-нің көбейтіндісі. Ұзындықтары мынандай, ені мынандай болған тік төртбұрыштың ауданы 350 метр квадратқа тең болады екен. Осы есептің Ә бөлігінде енді тік төртбұрыштың периметрі белгілі. Оның ұзындығы мен ені қанша болуы мүмкін, сол мүмкін нұсқаларды табуымыз керек. Мінекей бұл жерде де 3 фигура. 98 метр, 120 метр және 140 метр периметр болатын фигураның ұзындығын және енін мүмкін нұсқаларын табуымыз керек. Әуелі периметрді, тік төртбұрыштың периметрін табудың формуласын еске түсіріп алайық. Периметрді табу үшін ұзындығы мен енін, яғни А мен Б қабырғасын қосып, оны 2-ке көбейтуіміз керек болатын. Ал бізде бұл жерде периметр белгілі. Демек, біз ұзындығы мен енін табу үшін периметрді 2-ке бөлуіміз керек. Яғни А мен Б қабырғасының қосындысын табу үшін периметрді 2-ке бөлуіміз керек. Біздің бірінші фигурамыздағы периметр ол 98-ге тең. Демек, А мен Б-ны қосқанда 98-ді 2-ке бөлгенге тең болуы тиіс. Демек, біздің
екі қабырғаны қосқанда 49-ға тең болу керек. Ұзындығы мен енін қосқанда бізде 49 деген сантиметр шығу керек. Енді осыны тауып көрейік. А қанша болғанда, Б қанша болғанда, екеуін қосқанда 49 шығады. Ол деген сөз 48-ге 1-ді қосуға болады, 47-ге 2-ні қосуға болады. Мына жер 47. Солай ары қарай кете береді. Көп нұсқалары бар. Мысалы 39-ға 10-ді қосуға болады, 49 шығады. 28-ге 21-ді қосуға болады. Міне сонда біздің периметріміз, екі қабырғамыздың қосындысы 49-ға тең болады. Оны 2-ге көбейтсек, периметріміз 98 болып шығады. Осындай мүмкін нұсқаларын жаза береміз. Бірнеше нұсқалары бар. Екінші фигурамыздың периметрі бізде 120-ға тең. 120 метрге тең. Енді АБ қабырғасының қосындысы деген сөз осыны 2-ге бөлгенге тең. 120-ны 2-ге бөлсек 60-ға тең. Демек А мен Б-ны қосқанда 60 метр шығу керек. Сонда А қабырғамыз қандай болуы мүмкін, Б қабырғамыз қандай болуы мүмкін. 59 бен 1-ді қосуға болады. 58 бен 2-нің қосындысы, осындай нұсқалар көп. Мен әртүрлі нұсқаларын қарастырайын. 42 мен 18-дің қосындысы, 35 бен 25-дің қосындысы 60-ға тең болады. Осындай көп деген бірнеше нұсқаларын табуға болады. Осы сияқты нұсқалар өте көп. Келесі фигурадағы периметр бізде 140 метр екен. Демек 140-та өлі 2-ге бөліп аламыз. 70 метр шықты. Сонда 70 метр дегеніміз А және Б қабырғаларын қосқандағыға тең. Енді қандай қабырғаларды қосқанда 70 шығады? А қабырғамыз 62 болса, Б қабырғамыз 8 болса, бізде 70 шығады. Мына жеріміз 60, мына жеріміз 10 болса, Б қабырғамыз 10 болса 70 шығады. Немесе 64 пен 6 болса 70 шығады. Осындай варианттар тағы да айтам, өте көп. 50 мен 20, мысалы 45 пен 25 деген сияқты. Осылай кестені толтырамыз. 5-ші есеп. Диаграммада Астанадағы Хан Шатыр ішіндегі ойын-сауық орталықтарына келген демалушылар туралы мәлімет берілген. Диаграмма бойынша сұрақтар құрастыр, оны топтағы балаларға қой дейді. Бұндай диаграммамен біз бұрында кездескен болатынбыз. Бұл есеп бізге аса қиындық туғызбайды. Енді осы жерден сұрақтар қояйық. Хан Шатырдың ішіндегі қай ойын-сауық орталығына адам көп келді деген сұрақ қоюға болады. Оны диаграммадан көріп, мынаны осы бойынша жауап береміз. Ол жерде Космо ойын-сауық орталығы 60, мына жерде майда-майда штрихтармен берілген, ол 8 екен. Демек 68 кісі келген осы ойын-сауық орталығына, және ең көбі осы ойын-сауық орталығына келген. Қай орталыққа адам аз келді? Қай жеріне аз келді адам? Диаграммаға қарап, кафеге ең аз адам кірген. Ол бізде 10 адам кірген. Осы сияқты бірнеше сұрақтар құрастыра беруге болады. Енді Ә бөлігінде есеп құрастыр және оларды шығар деген тапсырма берілген екен. Осы бойынша есеп құрастыра салуға болады. Екі мәліметті алып, қайсына артық, қайсына кем келді деген сияқты есеп құрастырамыз. Космоға 68 адам кірген, кинотеатрға 11 адам кірген. Осы екеуінің қайсына неше адам артық, қайсына неше адам кем кірді? Нешеу артық, нешеу кем екенін табу үшін көптен азды азайта саламыз. 68-ден 11-ді азайтамыз, сонда 57. Жауабы: Космоға 57 адам артық кірген, ал кинотеатрға 57 адам кем кірді. 6-шы тапсырмада көбейткіштердің квадратын көбейтінділермен алмастырып, олардың мәнін табамыз.
мына жерде квадраттардың орнына 4 көбейту 4, 7 көбейту 7, 10 көбейту 10. Нәтижесі осындай болып шығады. Құрметті оқушым, әуелі өз бетіңізше шығарып көріңіз және оны мен шығарған есеппен салыстырыңыз. 7-ші тапсырма, екілік қатар. Заңдылықты анықтаймыз. Оның кемінде 4 мүшесін жазып, қатарды әрмен қарай жалғастырамыз. Осы сандар қатарын әуелі 2 топқа бөліп алайық, жоғарғы және төменгі деп. Енді жоғарғы топтардағы арасында қандай заңдылық бар? 1-ден 3-ке жету үшін 2-ні қосқан. Енді 3-тен 5-ке жету үшін тағы да 2-ні қосқан. 5-тен 7-ге 2-ні қосқанда шықты. 7-тен 9-ға тағы да 2-ні қосқанда шықты. Енді төмен қатар. 10-нан 9-ға қалай 1-ді азайтқанда, тағы да 1-ді азайтқанда 8 шықты. 1-ді азайтқанда 1-ді азайтқанда шықты. Енді ары қарай 4 санды жазуымыз керек. Мынаған кеп тоқтадық. 9-ға 2-ні қосамыз. Сонда бізде 11 шығады. Келесі, енді 6-дан кейінгі 1-ді азайтқанда 5. 11-ге тағы да 2-ні қосамыз, 12. 5-тен 1-ді азайтамыз, 4. Мінекей 4 санды таптық. А бөлігінде де тура сондай. Жоғарғы жақтан 1-ді азайттық, 1-ді азайттық. Келесі сан 1-ді азайтқанға тең болу керек. 12-ден 11-ге қалай болды? 1-ді азайттық, 1-ді азайттық. Енді мынаған кеп тоқталып тұрмыз ғой. 14-тен 1-ді азайтсақ 13 қалды. Келесі астыңғы санға қараймыз. 10-нан 1-ді азайтсақ 9, 13-тен 1-ді азайтсақ 12, 9-дан 1-ді азайтсақ 8. Мінекей бұл жерде де қатар санын 4 санға толықтырдық. Осымен бүгінгі сабақтағы барлық есептерді қарастырып, шығару жолдарын түсіндіріп шықтым. Егер сіз видеоның соңына дейін көрген болсаңыз, мені қолдап, лайк басып, комментарий жазып кетіңіз. Қоңыраушаны да басып қойыңыз.